Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай өте нәзік, жұп-жұмсақ 3 стакан атты тортымызды әзірлейтін боламыз. Үйдегі бар заттармен ешқандай миксерсіз, ешқандай творожный сырсыз жасаймыз. Ол үшін ең алдымен жұмыртқамызға шекерімізді салып аламыз, жақсылап араластырамыз, үстіне айранымызды құямыз. Бір шай қасықпен толтырмай, аз содасын саламыз, жақсылап араластырамыз. Енді сұйық май қосамыз. Електің көмегімен ұнымызды және де какаомызды қосамыз. Жақсылап електен өткізіп, қосып, араластырып, бір келкі видеодағыдай қамыр шығарамыз. Біздің тестамыз дайын, енді 20 диаметрлік формаға астына пергамент қағазын төсеп, бүкіл тестамызды жақсылап құйып шығамыз. Лопатканың көмегімен бетін кішкене тегістеп жібереміз. Енді видеодағы кішкене ұрғылап ауасын шығарамыз. Қызып тұрған 170 градусқа 40 минут аралысында пістіріп аламыз. Бізде осындай бисквит дайын болады. Өздеріңіздің қалауыңызша шапкасын бетіндегі алып алсаңыздар болады. Сыртына қолданамыз. 2 немесе 3 бөлікке бөлсеңіздер болады. Мен 2 бөлікке бөліп алдым. Бізде осындай әдемі көршіктер шығатын болады. Енді тортымызды жинаймыз. Жаңағы бетіндегі шапкасын алып, майдалап езіп аламыз. Енді тортқа крем дайындаймыз. Ол үшін бізге осындай 20%-дық қаймақ және де варионный сгущенка қажет болады. Яғни қойлатылған сүт. Жақсылап араластырамыз бір-бірімен. Бізде осындай қоңыр өте әдемі крем пайда болады. Енді осы кремімізді жақсылап видеодағыдай бір келкетіп жағып шығамыз. Енді екінші көршегімізді саламыз. Кремімізді барлығын жағып шығамыз. Енді жаңа қалған көршіктарымызды осылай електің көмегімен өткізіп сасақ кішкене әдемі көрінеді. Осындай көршіктарымызды үгітіндісін сүйіп шығамыз. Енді кольцомыздан босатамыз тортымызды, жаңа кішкене қалған үгітіндісін шет-шетіне сүйіп шығатын боламыз. Осымен біздің торт дайын, өте жұмсақ әрі дәмді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын, сіздермен бірге болған Оспан Диана. Ұнаса лайк басып, пікір жазып отыруды ұмытпаңыздар. Бұл менің каналымның дамуы үшін өте маңызды.